сәлем, достар. Бізде жаңа бағдарлама. Жай-жай бағдарлама емес. Иә, қымбатты көрермендер, біз өздеріңізбен бірге жаңа әліпбиді үйренетін боламыз. Латын әліпбиін көшудің себептері қандай? Жаңа жазудың қандай ерекшеліктері бар? Латын әліпбиінде неше әріп бар? Осы және өзге де қызықты ақпараттар біздің бағдарламада. Бізбен бірге әріптер әлеміне саяхат жасағыларыңыз келе ме? Ендеше әр жексенбі Рика телеарнасын қосуды ұмытпайық. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Бүгін біз жазу тарихына көз жүгіртеміз. Республикалық олимпиада ғылыми жоба байқауларының жеңімпазы Айжанмен танысамыз. Алманың адам ағзасы үшін қандай пайдасы бар екенін айтамыз. Теннис ойнап көреміз. Үнжу, қазы оғылдан жүрген керек қадағы әліппенде қырек әріп емес пе? Иә. Ал жаңа әліппемізде қанша әріп болатынын білесің бе? Иә, 32 әріп болады. Сонда оны әріп қойды кеткен. Достар, қазақ тілі табиғатына жат болғандықтан йо, ша, э, ю, я, айыру белгісі, жіңішкелік белгісі және ц әріптері жаңа әліппеге енбек алды. Енді латын таңбасына негізделген қазақ әліппеінде 32 әріп бар. Жаңа жазу қазақ тілінің байырғы фонетикалық дыбысталуын сақтау үшін қажет. Азақ беткен өзі, азақ беткен сөзі. Осылай белсенді әрі көңілді болу үшін адам ағзасына түрлі дәрменде қажет. Олардың көбі жемістерінің құрамында бар. Жандос, сен білесің бе, алмада қандай дәрменде бар? Әрине білем, бұл 6 дәрмені бар. Иә, және ол біздің сұрауымызға жауап береді. Достар, алма сөзі қандай дыбыстамыз салады? А. Ендеше А дыбысын латын әріптермен таңбалап көрейік те. Бізде жазып көрейік. А. А. Алма сөзінде жазып көрейік. Бізде жазып көрейік. Ақ қандай дыбыс? Дауысты. Алма. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың айтуынша, біз жай латын әліпбиіне көшіп жатқан жоқпыз, біз оған оралудамыз. Тарихқа көз жүгіртер болсақ, 6-7 ғасырларда қазақ ата-бабалары руна жазуларын пайдаланған. Адамзат тарихында ең ежелгі әліппелердің бірі ғылымға архон немесе жазулары ретінде белгілі. 5-15 ғасырларда түркі тілі құрлықтың айтарлықтай аумағындағы ұлтаралық қарым-қатынас тілі болған. Ислам дінінің келуімен арабтың өрме жазуы таралды. 1929-1940 жылдар аралығында латын әліппесі ресми түрде қолданылып, кейін кириллицаға ауыстырылған. Жану, сен білесің бе, біз ойнап жатқан үстел теннисінің көп пайдасы бар, мәселе көздеріміз үшін дәрмет гимнастика. Дұрыс айтасың, теннис ойлау шапшаңдығын арттырады, денемізді сергітеді. Мен жұмысына да пайдалы. Кейбір деректерде үстел теннисі ең алғаш Қытайда пайда болған делінеді. Ал ғалымдардың көпшілігі оны 19 ғасырдың 2 жартысында Англияда дүниеге келді деп есептейді. Оған дәлел, 16 ғасырдың өзінде ақ Англия мен Францияда өте қызықты ережесіз ойынның болғандығы туралы деректер. Әйелдер ұзын сәнді көйлек, ерлер смокинг киіп, теннис ойнаған ескі суреттер әлі сақталған көрінеді.
Бір қызығы алғашында еденде, бердің келі үстелдерде ойналған. Кейіннен екі стел бірігіп, ортасында тор керме орнатылған екен. Бұл ерекше ойын Еуропада пайда болған десе де, әлі күнге дейін әлем бойынша қытайлықтар біріншілікті бермей келеді. Теннис сөзі қандай дыбыстан басталады? Та. Ендеше та дыбысын латын әріптерімен таңбалап көрейік. Т. Т. Т қандай дыбыс? Дауыссыз. Ендеше теннис сөзін жазып көрейік. Теннис. Достар, біздің бүгінгі қонағымыз мектеп абыройын асқақтатып жүрген үлгілі оқушы Аяжан Баймурзина. Қонағымызды студияға шақырмастан бұрын ол жайлы дайындалған шағын бейнематериалға назар аударайық. Аяжан Баймурзина жалпы білім беретін нөмірі 60-шы орта мектептің 3-ші класс оқушысы, математика пәнінен республикалық қашықтық олимпиадасының жеңімпазы. Аяжан ғылыми жоба байқауларының да үздігі. Ол ән айтқанды, би билегенді жаны сүйеді. Қош келдің студиямызға, Аяжан. Рахмет. Көңіл-күйің қалай? Керемет. Еліміз 2025 жылдан бастап толықтай латын әліпбиіне көшетінін естіген боларсың. Иә, теледидардан естіген болатынмын. Сенің ойыңша жаңа әліпбиді үйрену қиын болады ма? Жоқ, біз мектепте ағылшын тілін өтеміз ғой. Біз латын әліпбиімен таныспыз. Маған ешқандай қиындық білдіреді деп ойламаймын. Би билегенді ән айтқанды ұнатады екенсің. Сенде бос уақыт жоқ секілді. Осының бәріне қалай уақыт табасың? Мен сабақтан тыс уақытымда осы үйірмелеріме қатысамын. Мәнерлеп оқу сайысының жеңімпазы екенсің. Мүмкін бір өлең оқып берерсің? Мен бүгін мақағали Мақтаевтың «Үш бақытым» деген өлеңін айтып бергім тұр. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенің. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын, қымбат бірақ алтыннан нарқым менің. Бал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тілім мен тілім дедім. Кей-кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тіліммен түңілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан дедім. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай-ақ кел дағы отау менен. Жарайсың, әлі талай биік белестерді бағындыруыңа тілектеспіз. Рахмет. Қымбатты көрермен, біз бүгін қандай әріптермен таныстық? А. Т. Жарайсыңдар, енді өздеріне арнаған тапсырмамыз бар. Атау А әрінің басталатын сөздерді көрсетіңдер. Жарайсында латын әліпбиінде неше әріп бар? Ата-бабаларымыз латын әліпбиін қай жылдары қолданған? Жарайсында балалар, біздің бағдарламамыз осымен тәмам. Келесі жексенбіге дейін сау саламатта болыңыздар.